Ben Figuruf Kolejini fen okutucusu İskakova'yı da Nurlan. Bugünkü sabahın takırıbı anıqtalmadan integral. Bağalau kriteriyi. Anıqtalmadan integral. Okuşulardan bilimlerini tekseru. Bunda 4 sorak berilgen. Birinci, alğaşkı funksiyanın anıqtamasını aytın. Alğaşkı funksiyanın negizgi kasiyetleri. Үшінші алғашқы функцияның геометриялық мағынасы, төртінші алғашқы функцияның табу ережелері. Берілген төрт сұраққа жауап беру. Және алғашқы функцияға есептер шығару, функцияның алғашқы функцияларын табу. Есеп берілген. Анықталмаған интегралдың анықтамасын жазайық. Кез келген x жиыны үшін y-тен f от x функцияларының барлық алғашқы жиынтығы осы функцияның анықталмаған интегралы деп атайды. Және де келесі түрде оны белгілейді интеграл f от x dx деп. Мысалы, f от x-тен 2x функциясының барлық алғашқы функцияларының жиынтығы f от x-тен x екінші дәрежеде қосылған c деп жазудың орнына біз интеграл таңбасын қолданамыз. Интеграл 2x dx-тен x квадрат қосылған деп жазамыз. Тарихқа шолу. Интеграл таңбасы математикадан интегралдық белгілеу үшін қолданылады. Оны алғаш рет 17-ші ғасырдың соңында дифференциалдың интегралдық есептеулердің негізін салушылардың бірі неміс математигі Лейбниц қолданды. Интеграл символы S әрпінен шыққан. Ол латын тіліндегі қосымды сөзінің бас әрпінен алынған. Келесі біздің алдымызда интегралдың кестесі берілген. Мына берілген кестені дәптерімізге көшіріп жазамыз. Есептер қарастырайық. Дәрежелік функциялардың алғашқы функциясы мына формула түрінде берілген кестеде. Осы формула арқылы дәрежелік көрсеткіш бірден өзге кез келген дәрежелердің функциялы интегралын табуға болады. Түріндегі функцияны интегралдау үшін оны дәреже көрсеткіші бір санына арттырып, сол алынған дәреже көрсеткішіне тең санға бөліп, шыққан нәтижеге тұрақты шаманы қосса жеткілікті. Бұл формуланы y-ден 1 бөлінген x функциясына қолдануға болмайды. Өйткені интеграл x-1 дәрежеде dx x0 дәрежесінде бөлінген 0 қосылған бұл анықталмаған. Тақырып бойынша мысалдар қарастырайық. Бірінші мысал. Интеграл x 3 дәрежеде x интегралын табайық. Ол интегралды табу үшін біз кестедегі формуланы қолдана отырып, келесі мысалды есептейік. Интеграл x 3 дәрежеде x x 3 қосылған 1 бөлінген 3 қосылған 1 қосу c. x-шінші дәрежелік функцияның интегралдау үшін көрсетілген формулаға сәйкес амалдарды орындаймыз. Анықталмаған интегралдың бірінші және екінші қасиеттері. Бірінші қасиет тұрақты көбейткіштік интеграл таңбасының алдына шығаруға болады. Екінші қасиет қосындының интегралы интегралдың қосындының. Берілген формулалар бойынша. Ол бізде анықталмаған интегралдың қасиеттері. Бірінші мысал мен екінші мысалдың шешімі видеода қарастырылған. Сол видеоға назарларыңызды аударуды сұраймын. Бізге берілген мына есептерді шығаруымыз қажет. Бірінші есеп. Интеграл 6x үшінші дәрежеде азайтылған 4x қосылған 1. Берілген функцияны интегралын есептеу үшін біз келесі қасиеттерді қолдана отырамыз. Анализ жасаймыз. Бізде қасиет бар. Интеграл f от x қосылған g от x функциялары болса dx. Онда бізде интеграл жеке f функцияға қатысты болады. Плюс интеграл g от x dx. Осы қасиетті қолдана отырып, мына бірінші интегралды есептейік.
Интеграл 6x үшінші дәрежеде dx. Азайтылған интеграл 4x dx. Және қосылған интеграл 1 dx. Тем болады. Арғарай бізде келесі қасиет бар. Интеграл k f от x функциясы dx болса, онда бізде k интегралдың сыртына шығады. Ол постоянный коэффициент ретінде. Dx. Арғарай енді есептейік. Онда 6-ны шығарамыз. Интеграл x үшінші дәрежеде dx. Азайтылған 4 x dx. Және 1-ді шығарсақ 1. Ол болса интеграл dx болады. Тем болады. Арғарай бізде кестелік интеграл. 6 көбейтілген мұнда дәрежелі формуланы қолдана отырып, интеграл xn дәрежесінде болса, xn қосылған 1, n қосылған 1 және қосу c мәні болады екен. Ал енді арғарай. 6 көбейтілген x 4 дәрежеде бөлінген 4 азайтылған. 4 көбейтілген x 2 дәрежеде бөлінген 2. Және қосылған x қосылған c. Түрлендіре кетсек, онда біздің жауабымыз 6x 4 дәрежесінде 4-іміз бен 6-іміз қысқарады. 2, 3. Сонда 3 x 4 дәрежеде бөлінген x. Азайтылған 4 мен 2 қысқарса 2. 2x квадрат қосу x қосу c. Біздің берілген есебіміздің жауабы. Екінші есеп. Интеграл x 4 дәрежеде қосылған синус x азайтылған 1 бөлінген x dx. Тем болады. Интеграл мына қасиетті қолдана отырып, интеграл x 4 дәрежеде dx қосылған интеграл синус x dx және азайтылған интеграл 1 бөлінген x dx. Біздің жауабымыз онда. Мынау кестелі интеграл дәрежеден біз аламыз онда. X 5-ші дәрежеде бөлінген 5 қосылған синустың интегралы бізде косинус минус косинус x. 1 бөлінген x-тігі бізде ln x. Азайтылған ln модульді x қосу c. Ағарай түрлендіре кетсек, x 5-ші дәрежеде бөлінген 5, азайтылған косинус x, және азайтылған ln модуль x. Қосу c. Біздің жауабымыз. Ал, үшінші есепті айта кететін болсам, интеграл 2x 2-ші дәрежеде азайтылған 4x қосу 3 бөлінген x dx. Ағарай есептейік. Мына интегралды есептеу үшін бізге алдыменен түрлендіру керек, то есть выполнить преобразование. Интеграл 2x квадрат бөлінген x dx азайтылған интеграл 4x бөлінген x dx және қосу 3 бөлінген x dx қосу тең болады. Арғарай, x бізбен 2 қысқартылады, x-тарымыз қысқартылып, сонда бізде не шығады? Интеграл 2x dx азайтылған. Интеграл 4 dx және қосылған интеграл 3 бөлінген x dx. Арғарай, мына 2-мізді шығарайық. Интегралымыз артына x dx. Азайтылған 4-ті шығарса dx болады. Және 3-ті шығарса бізде интеграл 1 бөлінген x dx болады екен. Тем болады арғарай. Интегралды есептейік. 2 көбейтілген x 2-ші дәрежеде 2. 2 мен 2 қысқартылады. Азайтылған 4 көбейтілген x қосылған 3 ln x қосу c.
Сонда жауабы x квадрат азайтылған 4 x қосылған 3 ln модульде x қосуцы жауабы болады. Ал енді сабақ барысында келесі есептерді шығарайық. Берілген есептердің интегралын табуымыз қажет. Тест есептері. Берілген екі тест сұрағына жауап беру. Рефлексия. Ал енді бес бармақ тәсілін қолдана отырып, жауап берейік. Барлығын түсіндім. Енді түсініп келемін, және түсінбедім. Үй жұмысына келесі үш есепті есептеу.